Өңірде алғаш рет халықаралық сән апталығы өткізілді. Қазақстан Fashion Week Уральск шарасына өңірге ғана емес, жалпы елімізге аты танылып жүрген дизайнерлер атсалысты. Сонымен қатар көршілес мемлекеттерден де сән саласының мамандары қатысты. Сән әлеміндегі соңғы жаңалықтардан хабардар еткен айшықты шараны тамашалауға жиылған жұртшылықтың қарасы қалың. Көрсетілім кезінде өңірде ғана емес еліміз бойынша атын қалыптастырып, еңбегін танытып үлгерген дизайнерлердің сондай-ақ Өзбекстан елінен арнайы келген дизайнердің авторлық топтамалары оралдықтар назарына ұсынылды. Жалпы сән апталығын ұйымдастыру өңірде өткен жылдан бастап қолға алынған болатын. Қала күн аясында Уральск Fashion Week атты өзіміздің өңірлік деңгейде өткізген болатынбыз алғашқы рет. Бүгін міне халықаралық деңгейде деп айтуға болады. Қазақстан Fashion Week жобасын мынау Орал қаласы әкімдігі мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің қолдауымен жүзеге асырылып отыр. Сән апталығын өңірдегі сән агенттіктері бірлесіп ұйымдастырып отыр. Оған қоса серіктес ретінде үлес қосқан жандар да аз емес. Олардың барлығы отандық өнімді насихаттап, ұлттық сипаттағы сән үлгісін қалыптастыруды мақсат еткен шара алдағы уақытта да жалғасын тапса дейді. Өте керемет, соны қолдап келіп отырған. Партнер ретінде келіп қолдап отырмын. Маған осындай кеш, осындай сән көрсетілуі болады деді. Осы енді мен соған жақын болған, мен бизнесімде соған әдемілікке жақын болғандықтан қолдау мақсатында өте қуаныштымын. Біздің қалада осындай керемет жаңағы іс-шаралар жүзеге асып жатырғанына бұл үлкен дәреже деп ойлаймын қаламызға. Сән көрсетілімінде қыз келіншектердің кешкі көйлектері, ересектер мен балаларға арналған күнделікті киімдер топтамасы көпшілікке таныстырылды. Жалпы 10-нан астам дизайнердің шебер қолынан шыққан туындылар кеш қонақтарының ерекше қызығушылығын тудырды. Аяужан Кереева, Алмас Әдетов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.